Меня зовут Матишева Бибигуль, я ученица 10-го Л-класса. Меня зовут Дастан Затамирис, я ученица 10-го Л-класса. Сегодня мы защитили свой проект по программе «Туған елге тағзым». Направление у нас было «Промышленные инновации», и название нашего проекта «Машаш атқалы» – «Туризмның бастауы». И цель нашего проекта – установить стеклянный мост у подножия горы Машат. Как вы видите на макете, у нас по плану два моста, один на Весной, один у горы. Оба моста будут находиться на высоте 20-30 метров, и они будут сделаны, то есть будущие мосты будут сделаны из стали и материала из стекла, который называется триплекс. С мостов будет открыт вид на прекрасные пейзажи гор, также на туристический центр, который находится у гор. Также это поможет повеселиться людям, поможет поднять адреналин в крови, и это станет туристическим местом, много посещаемым. Также это станет толчком для развития туризма в Туркестанской области, а также во всем Казахстане. Сәлеметсіздер ме? Біз Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары. Мен Мейрамбекұлы Бағдәулет. Сюжетұлы Қызықарина. Мейман Мұқарба. Садық Бекзат. Біз қазір Google-дандырылған аялдамалар атты жобамызды қорғап шықтық. Жалпы жобаны қорғау сетевой олимпиадалар бізге көптеген тәжірибелер береді. Жалпы осының арқасында біз өзіміздің жобаларымызды немесе өзге де алдыға қойған мақсаттарымызды дамытып, сол дамыту арқылы біз мемлекетімізге үлкен үлес қоса аламыз. Мысалы, на аялдама жоба ретінде жасалып, біздің Шымкент қаласының эстетикалық көрінісін, сын сипатын дамытуға арналған. Себебі қазір республикада Шымкент қаласы мегаполис, үшінші мегаполис болып танылады. Меня зовут Мамара Дель, я ученица 9-го К-класса. Сегодня я защищала свою научную работу «Экзотический парк Каори». Вы можете видеть его макет. Сегодня был очень трудный день, но я справилась. На данный момент многие учащиеся защищают свои проекты. Я хотела бы пожелать им всем удачи, а также, так как вы набираетесь опыта благодаря подобным проектам. А также хотела бы сказать, что мой проект на данный момент довольно актуален, так как в Шымкенте довольно много оврагов, и путем озеленения их мы можем предотвратить эрозию почвы и опустынивание. Меня Нурим Басарова Аида. Және мен Қалмұхан Еркежан. Жетекшіміз Гауһар Шәріпбекқызымен бірге Туған елге тағзым жобасында өз жобамызды қорғап шықтық. Біздің жобамыздың тақырыбы биесіне балмұздақ дайындау бизнес жобасы. Қазақстанда табиғи таза өнімнен тұратын биесінен жасалған балмұздақ болмағандықтан осы идеяға келдік. Осы жоба арқылы біз ұлттық брендті қалыптастыруға өз үлесімізді қосамыз деген ойдамыз. Және де басқа жоба қатысушыларына сәттілік тілейміз.